ал атырау облысында ана мен бала өлімі көбейіп барады бұған өңірдегі экологиялық ахуалдың мен білікті дәрігерлердің тапшылығы себеп болып отыр сондықтан өңірде медициналық инфрақұрылымды жақсарту керек деді атырау халқымен кездескен президент қасым жомарт тоқаев қазір өңірде емхана ғимараттары жетіспейді ал барының 40% пайызға жоғы тозып әбден ескірген психикалық денсаулық орталығы онкологиялық диспансер жедел жәрдем станцияларының жағдайы сын көтермейді тіпті бұл мекемелердің ғимараттары пайдалануға жарамсыз сондықтан президент жергілік тәкімдікке ескі ғимараттарды бұзып жаңасын салуды тапсырды ал құрылыс жұмыстарын келесі жылдан кешіктірмеу керек бұдан бөлек мемлекет басшысы өңірге медицина мамандарын тарту үшін арнайы бағдарлама әзірлеу қажет деді жерлікті кадрлардың біліктілігін арттыру маңызды сондай ақ облыстық перзентхананы күрделі жөндеуден өткізіп жабдықтаған жөн атырауда жаңа онкологиялық диспансер салу мәселесін пысықтау қажет сондай ақ президент облыстағы тесілген сапасыз жолдарды көріп тұрғындардың сынын естей тұра еш нәтиже шығармаған шенеуніктерді сынға алды айтуынша тиісті мекемелер жұмыстарын дұрыс атқармайды ал аралық облыс аралық жолдардың сапасы жақсармаса аймақтарды дамыту туралы айтудың өзі қиын сондықтан жол құрылысы менің жеке бақылауымда болады деді мемлекет басшысы президент есебінше өңірдегі жолдардың 72 пайызы ғана орташа күйде бұл өте төмен көрсеткіш ал облыстағы республикалық маңызы бар атырау астрахань күре жолын жөнде жұмыстары тым баяу жүріп жатыр үкімет оны уақытылы және сапалы аяқтауды қамтамасыз етуі тиіс деді қасым жомарт тоқаев